Желтоқсанға арнау. Желтоқсанда Алматыда аппақ дала, ақ мамықтар сұлу қаланы жапқанда, Мәскеу жақтан бір күнгеп төндірді, қорқынышты үрей басты халқымды. Бұл хабарды естігенде қазағымның жастары бір орында отырмады, тыныш қарап жатпады. Аруларың шашын түйіп, жүрексінбей ерлікпен ағылады алаңға, бірліктерін сақтауға. Тәуелсіздік оңайлықпен келмеді, бізге оны ешкім аяп бермеді. Тәуелсіздік құрбандары әрдайым жүрегімізден мәңгі орын табады. Желтоқсанның 16 жұлдызы, тәуелсіздік жария болды бұл күні. Қазағымның асқақтаған арманы орындалды сол күні. Тәуелсіз елім менің тірегім, соқсын мәңгі өзіңменен жүрегім. Армандаған ата-бабам аңсаған, орындалды осы күнде тілегің. Шаңыраққа тәуелсіздік бақ қонды, егемендік қуанышы тойланды. Осы күнде игі істерді атқарып, өз алдына туы бөлек ел болды. Тәуелсіз елім. Осы күнге жеткізілген жыр үні. Тәуелсіздік ұлылықтың ұлығы, қолға қонған бақ құсындай қазақтың, ұзақ болсын әрқашанда ғұмыры. Жеткен арман, жаса тәуелсіздігім. Егеменді ел болдық қой біз бүгін. Танылды ғой қазақ бүкіл әлемге, қолымызға ұстадық ерлік тізгінін. Тәуелсіздік құтты болсын халайық, әрқашанда жарқын болсын жанарың. Әрдайымда биік болып мәртебең, аспаныңда желбіресін байрағың. Тәуелсіздік құтты болсын ағайын, тәуелсіздік бақыты ғой елімнің. Ұрпағымыз алаңсыз өмір сүруге, тәуелсіздік жасай берсін мәңгіге. Тәуелсіздік өз шығармашылығынан, тәуелсіздік болды елдің арманы. Алаш ел ойламады басқаны. Қуанышты жаңалықты естігенде қазағымның төбесі жетті көкке. Қаншама қорлық көрді қазақ елім, құрбан болып кетті ғой таза ерің. Жеттік міне тәуелсіздік күніне, азат болды жаудан міне байтақ жерің. Тәуелсіздік мәңгі жаса тұғыры биік тұлғасын, ақындарың әнге қосып жүрекпенен жырласын. Ел болайық әрқашан ынтымақ жарасқан, тәуелсіздік күнін тойлап талай ғасыр қырдасқан. Тәуелсіз елім, тәуелсіздік қаһарман алаң. Тәуелсіздік қазақтың дастаны екен, тәуелсіздік болашақтың айнасы екен, тәуелсіздік тарихтың жалғасы екен. Тәуелсіздік алтыннан қымбат екен, тәуелсіздік адалдық құрбан екен. Тәуелсіздік соғыстың майдан екен, тәуелсіздік қазақтың қайнар екен. Тәуелсіздік ұмытылмас дастан екен, тәуелсіздік намыстың айлақ екен. Тәуелсіздік бәрінен де құндысы екен. Тәуелсіздік қайратпенен келген екен, тәуелсіздік ақиқатпен жеткен екен. Тәуелсіздік батырлықпен айқасқан, желтоқсанның аламаны болған екен. Тәуелсіздік болса да сан түрлімін, қазақтың бағына берілген күн. Желтоқсанның ызғарлы бір түнінде қазағымның жастары жан ұшырып, шыдап қана отыра алмады үйлерінде. Шырқыраған жанайқайын гүлдер төге, бейбіт шеру сап түседі ереуілге. Сол жастардың ішінде Мойынқұмның тұмасы, қайраттай қайсар ағам бар, атам десең атыңдар. Ұран боп қалған ол сөзі, аягөз қазақ қыздарын аяусыз ұрып соққылап, мұз үстінде сағаттап, отырғызып ұрғылап. Қорғаймын деп намысты, ер қайрат шықты алдыға, сол ісін сынап айыпқа, абақтыға тоғытты. Отан үшін, ел үшін, ата мекен жер үшін өмірін қиған батырды ұлықтау өтер ел жұрты. Желтоқсанның ызғары қалды халық есінде, құрбан болды жастары өз жерінің төсінде. Орталыққа шықты қазақ жастары, желтоқсанды дәл осылай бастады. Сақтау үшін ел мен байтақ жерлерін, намыс үшін аямады бастарын.